Selam Aslıma. Bugün dersimizin takırı toraptı programmalı kamtama. Takırıp boyunca karaladın. Mesela programmalı kamtaması yutu, programmalı kamtaması yutu tıkları, üçüncü koldan bağlı jüri programmalı. Kompüter, yalpı aparatı kamtaması yutu, программалы қамтамасыз етілген тұратын белгілі. Осы екеуінсіз компьютер жұмыс жасамайтыны да тағы да белгілі. Бұл кезде программа дегеніміз магниттік мәліметтер, мәлімет тасығышта файл түрінде жазылып сақталып, жұмыс істеуші адамның командасы бойынша компьютер жадына жүктеліп орындалатын машина тіліндегі нұсқаулар жиыны. Көптеген мәселелер өзара байланыстағы бір-бірімен бірігіп отырып жұмыс істейтін программалар кешендерінің көмегімен шешіледі. Алдын ала келісім нақты программа арқылы орындалатын әрекеттер жиынының және әр функцияның орындалу вариантын анықтайды. Үнсіз келісім егер жұмыс істеп тұрған адам айқын түрде нұсқамаса, көрсетілген және немесе басқа әрекеттің яғни функцияның нақты атқарылу параметрлерін алдын ала тағайындайды. Интерфейс программалық жабдықпен жұмыс істейтін адам арасындағы сұхбат жүргізуші шарттары мен келісімді жиыны. Программалық қамтамасыз ету компьютерде белгілі командаларды орындауға арналған программалар жиынтығы деп айтса жеткілікті. Программалық жабдықтама информациялық технологиялардың елеулі бір бөлігі болып табылады. Программасыз кез келген аппаратура жай элементтер жиыны болады да, ол еш нәрсе істей алмайды. Жалпы программалық қамтамасыз ету мынандай бөліктерден тұрады. Жүйелік программалық жабдықтау, қолданбалы жүйелік программалар, программалық жабдықтау системасы. Жүйесі. Жүйелі программалар электронды есептегіш машинасының аппараттық жабдықтар жұмысын басқарып, жұмыс істеп тұрған адамды қолданбалы программаларымен байланыстырады. Жүйелі программалық жасақтаманы бірнеше топтарға жіктеуге болады. Бірінші операциялық жүйелер, екінші утилиттер, үшінші сервистік программалар. Операциялық жүйелер компьютерді басқаруға арналған және қолданбалы программалармен байланысы бар нақты программа. Дербес компьютерлер үшін кең тараған операциялық жүйелер MS-DOS, Windows 98, Windows Norton, Unix тағы-тағы басқалар. Белгілі бір қосымша қызмет атқаруға керекті программалар тобы утилиттер болып табылады. Оларға мысал ретінде антивирустық программаларды, мәліметтерді архивтеу программаларын, компьютердің жұмыс істеу қабілетін тексеретін программаларды айтуға болады. Утилиттер компьютерге мұрағаттау, дискілердегі ақпараттың бұзылмауын тексеру, қажетті файлды іздеу сияқты қызметтер көрсететін шағын программалар жиынтығы. Сервистік программалар әрбір адамның операциялық жүйемен жұмыс істеуін жеңілдететін программалар тобы ретінде қарастырамыз. Қолданбалы программалар арқылы біздер өз есептерімізді шығарамыз. Мұндай программалар қолданбалы деп аталады. Қолданбалы программалар сан алуан, оларға қарапайым программадан бастап күрделі есептерді шығара алатын қуатты, мамандандырылған жүйелерді, ғылыми мәселелерге арналған және жалпы көпшілікке қызмет ету кешендерінде жатқызуға болады. Қолданбалы программалық жабдықтама белгілі бір мамандық саласында нақты есептер шығара алатын программалар жиыны. Олар белгілі бір мақсатта пайдаланатын және әмбебап болып екіге бөлінеді. Операциялық жүйе компьютерлік
құрылғыларының үздіксіз жұмыс істеуін ұйымдастырушы және түрлі командаларды орындау арқылы пайдаланушының машина жұмысын басқаруына жеңілдік келтіруші жүйелік программалар. Ал қолданбалы программалар, қолданбалы жүйелік программалар жұмыс істеуші арқылы жүзеге асырылатын белгілі командаларды орындауға арналған программалар. Қолданбалы программалар бірнеше топқа бөлінеді. Жалпы мақсаттағы программалар, арнайы мақсаттағы программалар, үйретуші программалар және ойындар, яғни ойын программалар. Жалпы мақсаттағы программалар, оларға мәтіндік редактор, графикалық редактор, кесте сызу командалары, дыбыстық редактор, мәліметтерді енгізу, яғни басқару системасы, базасын, мәліметтер базасын, коммуникациялық программалар, презентация жасау программалары жатады. Ал арнайы мақсаттағы программаларға автоматтандырылған программалар жүйесі, есептеуіш программалар, мәтінді аудару программалары, мәтіндерді тану программалар жүйесі жатады. Сонымен осы тақырыптың соңғы жағында тақырып бойынша керекті әдебиеттер тізімі келтірілген және осы тақырып бойынша мынандай бақылау сұрақтарына жауап беріңіздер. Windows операциялық жүйесінің желілік компоненттері қандай? Компьютердің программалық жабдықтамасы деген не? Операциялық жүйе қашан жүктеледі? Компьютерлерінде қандай операциялық жүйе орнатылған? Қосымшаларға қандай программалар жатады? Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау, саламатта болыңыз.